Армағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы. Бүгін біз алимент өндіруге қатысты кәсіби маманның пікірін білеміз. Ендеше студия қонағымен таныстырайын. Сарымсақов Нұрлыбек, Астана қаласы аймақтық палатасының жеке сот орындаушысы. Нұрлыбек Ұзақбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен мынандай деректі келтірсек. Жалпы еліміз бойынша қазір 300 мыңнан астам бала осы алиментке қол жеткізе алмай отыр екен. Яғни осыншама бізде борышкер бар деген сөз. Жалпы осы борышты өндіріп алуда жүргізушінің жеке куәлігінен айыру мысалы жазасы қолданылу ұсынылды. Одан басқа қандай шаралар атқарылып жатыр? Қазіргі таңда бұл борышкерлерден алимент өндіру мәселесі бір осы көп мәселелердің бір алдыңғы қатарындағы мәселесі деп айтса болады. Себебі қазіргі уақытта жылдан жылға алимент өндіру борышкерлердің алимент төлемеу жағдайлары көйіп жатыр десек одан қате болмайды. Енді бұл бір жағына мен айтар едім, бір әлеуметтік мәселенің біреуі деп. Неге? Себебі қазіргі уақытта жаңа сіз айтып жатсыз, біздерге атқарушылық өндіріс келгеннен кейін алимент өндіру туралы сот орындаушылар атқарушылық өндірісін қозғағаннан кейін арнайы түрде алимент өндіру керек екендігі ескертіліп борышкерге мәлімет беріледі, ескерту беріледі. Осы соттың шешіміне сәйкес сіз осындай да осындай 25% немесе 33% немесе 50% ай сайын орындап тұруыңыз керек деген ескерту берілгеннен кейін борышкер өзі ай сайын баласының асырау бағып мақсатында өндіріп алушының есеп шотына немесе былай қолына осы көмек жәрдем беріп отыруға тиіс. Алайда бізде күнделікті көріп отырмыз, нақты жұмысы болмаған жағдайда, мен жаңа неге әлеуметтік мәселе деп айттым, бұл жерде борышкеріміз бір жерде арнайы жұмыс істеп нақты тиісті ай сайын алып отырған жалақысы болса, бұл жерде ондай қиындықтар туындамайды. Себебі өндіріп алу оңай иә, өйткені себебі сот орындаушы борышкердің жұмыс орнынан өндіру туралы қаулы шығарып еңбекақысынан ай сайын бухгалтерге жүктейді. Жаңағы келісімшарт пен еңбек шартында отырған мекемесінен ай сайын аударылып отырады. Бұл жерде мәселе енді жұмыс істемейтін кісілерге байланысты көбіне көп болады. Себебі қазір өзіңіз білесіздер, оның үстінде мына Астанада жан жақта басқа райондардан, басқа региондардан келіп жатады жұмыссыз деп. Олар жеке компанияларға, кейбір жеке шектеулі серіктестіктерге уақытша жұмысқа тұрады, болмаса бір-екі ай істейді де ол жерден кетіп қалады. Ол істеген уақытта еш жерде тіркелмейді, былайша айтқанда тиісті жаңағы еңбекақысын деп қолма қол былайша ауызша келісімшарттар жасап қана алып кетеді. Соның нәтижесінде біз олардың қай жерден жаңағы міндетті түрде жаңағы зейнетақы төлеу орталығына түсетін жаңағы төлемақыларын арқылы біз көре алмаймыз. Былайша айтқанда тіркеуде жоқ еш жерде. Соның қиындық туады. Енді келіп өндіріп алушылар жаңа әйелдер келіп арыз жазып не қылғаннан кейін біз есептей бастаған кезде оның қарызын жаңағыдай орташа айлық есепте көрсеткішпенен есептейміз. Қазақстан Республикасы бойынша жаңа біздің жоғарыда айтып өткендей Қазақстан Республикасының атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушының мәртебесінің жаңа 99-98 баптарында көрсетілген, егер борышкер өзінің еңбекақысын тиісті еңбекақысының мөлшерін көрсетпеген жағдайда, егер или жұмыс жасамайтын жағдайда осы Қазақстан Республикасының орташа еңбекақысынан есептеледі деп көрсетілген. Осыған байланысты біз орташа еңбекақы қанша қазір? Бүгінгі таңға Қазақстан Республикасының еңбекші орташа ақысы бұл 150 мыңның ол жақ бұл жағы. Енді ол барлық облыстарға да осы тарайды. Иә, Қазақстан Республикасының орташа еңбек ақысы деп көрсетілгенде, иә. Сондықтан бізде енді ол дұрыс болар, дұрыс болмас, енді оны басқаша мамандар не қылып жатыр, бірақ бізде заңда солай көрсеткеннен кейін біз соған сүйене отырып
осы көрсетілген жүз мың көлемінде есептеуге тура келеді. А мүмкін ол жаңа борышкеріміз одан көп та бар, болмаса аз та бар, оны өздері жаңағыдай кейін келіспеген жағдайда сот арқылы болмаса біздің келіп жаңағыдай тиісті құжаттарын көрсетеді. Мен осы уақыттарда мінекей осындай жұмыс істемедім деген, иә, жасырып келген, бірақ жалақысы төмен болған. Иә, сондай деп, иә, егер тиісті дәлелдейтін құжаттарды әкелсе, сот орындаушы оның ескере отырып қайта есептеуге құқылы. Бұнда айта кететін жағдай, енді жасыратын жоқ, көп жерлерде бар енді жасыратын, уақытылы еңбек ақысын көрсетпейді, сосын келіп аздау төлеу үшін өзінің жаңағы анықтама алып келеді, осындай менің жаңағы еңбек ақым 30,000-50,000 деген сияқты. Бірақ оны кейбір жағдайларда тексере бастаған кезде оның былайша айтқанда шындыққа онша жанаспайтыны айғақталады да. Осыған байланысты біздерде тиісті іс шара көріп, жаңағы тиісті жауапкершілігін қарап жатамыз. Ал енді осы алимент төлеуді кешіктірген жағдайда ол қай уақыттан бастап борышкер болып саналады? Енді алимент өндіру туралы атқарушылық өндіріс қозғалғаннан кейін тиісті жаңағы борышкерлеріміз ескерту алғаннан кейін 3 ай көлемінде мысалға атқарушылық өндіру қозғалып 3 ай көлемінде ешқандай төлемесе, әрі қарай уже тиісті жауапкершілік қарастыруға біз құқылымыз. Ал енді тиісті жауапкершілік демекші, енді жалпы осы борышкерді түрмеге қамауға бола ма? Әрине, бұл жерде енді мысалға 3 жыл 3 айдан әрі мына Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 139 бабында нақты көрсетілген, борышкер жаңағы өзінің тиісті алиментін 3 айдан көп уақытта төлемеген жағдайда жауапкершілігі қарастырылады деп көрсетілген. Бұл жерде біз енді 3 ай сосын 6 айдан әрі қарай қарызын есептеп тиісті органдарға ұсыныс береміз, ішкі істер органдарына осы жаңағыдай жауапкершілігін қарауға деп. Сосын әрі қарай егер шындығында сол уақытта борышкер жалтарған болса, или жаңағы өзінің тиісті жалақысын жасырған болса, жалпы айтқанда алимент төлеуден қашқан болса, әрине тиісті қылмыстық жауапкершілік қаралады. Түсінікті. Енді жалпы картинаны көз алдымызға елестетіп отырмыз. Бірақ осы менің ойымша адамның осы басына түспейінше енді одан әрине бетін аулақ қылсын, біз бейхабармыз. Не істеу керек, қайда бару керек. Бірақ осы жалпы соған ұрынған адамдардың өзі кейде қайда бару керек екенін білмей жатады. Мысалы, сол ретте қандай кеңес беруге болады жалпы адамдарға? Енді мен жалпы енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, денсаулықтың қадірін жаралы болғанда білерсің дейді. Енді басыңа іс түскеннен кейін енді сот шешімі шығып, сіз уже ажырасқаннан кейін тиісті сот шешімі шығады, сосын жаңа алимент өндіру туралы соттың бұйрығы шыққаннан кейін сіз уже біз как зайырлы құқықтық мемлекет болғандықтан соттың шешімін нақты орындауымыз керек. Ол сізге былайша айтқанда қосымша жауапкершілік мойныңызға түсті деген сөз. Сосын енді жаңағы көп жерде айтып жатамыз, моральдық тұрғыдан өзінің жауапкершілігі, енді борышкер әке енді өзінің бірге тұрса да бала шағасын бағу керек, енді бөлек тұрғанда да бағу керек қой, оның үстіне соттың шешімі бар. Сондықтан бұл жерде соған енді талап қылып әр кезде өзінің ойынан шығармаған дұрыс деп ойлаймын. Енді әрине бұл жерде айта кететін жағдай, ол баста енді семьяның бұзылмағаны, тату тәтті өмір сүріп бір бірінің әйтеуір көңілінен шығып дегендей, енді өмірге бала келгеннен кейін сол жауапкершілікті мойнына алып әрі қарай дұрыс жанұя болып өмірге қол ұстасып жүргенге не жетсін, конечно, әрине. Оның үстіне бала өмірге келгеннен кейін енді айтып жатады ғой, бала Алланың аманаты деп. Сондықтан енді бұл жерде өзінің болашағы, өзінің тұқымы, қаны деген сияқты енді сол мәселелерге келгенде енді бұл жерде қиындау. Енді жағдай енді сондай болып, әрине оның бәрін енді алдын ала көріп білу мүмкін емес қой. Енді жағдай солай болғаннан кейін енді борышкер тарапынан қашпай не де болса сол бірігіп жаңағы тиісті құқықтық органдарға заңгерлік көмекке де қазір әр жерде адвокаттар бар,
келсе, бізге де келсе, мысалы, біз оларды тиісті жаңағыдай ақыл кеңесімізді беріп отыруға әрқашанда дайынбыз ғой. Бұл жерде бір айта кететін жағдай, мынау осы мүмкіншілікті пайдалап айта кетейін. Кейбіреулер ойлайды, жаңа кейбір борышкер әкелер, мен жұмыс істемесем, менен алимент өндіру мойнымнан түседі деген сияқты, нем төлеймін деп. Емес, жаңа жоғарыда айтып кеткендей, именно жұмыс істемеген уақыттарында өзінің тиісті қарыздары бар ғой, жаңа орташа айлық есептік көрсеткішпенен. Біз есептеп, оны кейіннен ұсынған кезде олар жаңа айтқанда басына найзағай түскендей болып төбе шаштары тік тұрады. Төбе шаштары тік тұрады. Осы жағдай болмағандықтан жағдай жағдайға келіп әрбір уақытта қашпай келіп ақыл кеңес сұрап не істеу керек деген сияқты жағдайларды осы ретте енді мына әкелердің де осы құқығы шектелген әкелердің де мәселесін енді айтып өту керек шығар жалпы. Олар да көп жағдайда осы соттың шешімімен келіспей жатады ғой. Иә. Бұл жерде көбінесе келіспейді. Енді бізде күнделікті болып жатқан жағдай, неге төлемей жатсың деп жаңа бір екі үш ай өтіп кеткеннен кейін келіп сұрап не алсақ, ой, маған баланы көрсетпейді, мен барсам жаңағы баламды бермейді, мен ол баламен былай да ойнап жаңағыдай оны менде уақыт өткізгім келеді, менің де құқым бар ғой деп келеді. Мен сосын ақыл кеңес беремін, егер өзара өздеріңіз ол заңда нақты көрсетілген өзара келісім тараптары бойынша жасалмаса, ауызша болсын, жазбаша түрде болсын, болмаса ол өзі былай жүйелі түрде жасалмаған жағдайда сіз сотқа жүгініп өзіңіздің құқыңызды былайша айтқанда жаңағы айтады ғой, восстановить етуге нақты уақытты белгілеп шешім шығартып алуға мүмкіншілік бар. Бұл қарастырылған заңда. Сотқа арыз жазасыз да, арыз талабының шегінде сізге мысалы қай уақыттары өзіңізге белгілі уақыттарды белгілейсіз, жаңағы демалыс күндері ма, или жаңағы осы демалысқа шыққан отпускілердің нелерінде ондай жағдайлар бізде болған. Сот қарайды да өзіңіздің арыз шағым негізінде әрі қарай нақты уақыттарды белгілеп береді. Енді осы әкелер тақырыбын жалғастырайық. Жалпы сіздің практикаңызда керісінше анасына емес әкесіне алимент өндіріп алу жағдайы жалпы кездесті ме? Әрине, ол енді біз енді сол салада жүргеннен кейін әртүрлі жағдайлар болып жатады. Бұл жерде енді қанша дегенменен мысалға 100% десек, соның бір 2-3% ма 5% ма ондай жағдайлар болады. Енді құдай ол бетер ме, мысалға анасы жаңағы нашар жолға түсіп кетеді, или ішімдік жағына бейімдеу болады. Жалпы сот арқылы оның құқығы айырылғаннан кейін жаңағы балдарды әкенің тәрбиесіне беріледі. Осындай жағдайларда әке жаңағы әйелден әкенің пайдасына өндіріледі. Енді бұл жерде айта кететін жағдай, енді қанша дегенмен әйелдер қарағанда еркектер енді өздері ұят тұта ма, әйтеуір көбіне өйтіп сотқа жүгінбейді. Әрине, оның өзінің құқығы, соттың шешімі шығып тұрған менде ана намыс көреді де, оған бойынша бізге көп келе бермейді. Әр жағдайлар бірақ арасында бар осы. Ал бірақ жүгінген жағдайда сол әке сотқа барып жүгінген жағдайда оның мүмкіндігі бар ма жалпы отырып шығатындай? Әрине, мүмкіндігі бар. Енді бізде көбіне көп әйелдің пайдасын шығарады, бірақ енді дегенмен де мысалға сол әйелдің жағдайын жоқтығын дәлелдеп өзінің әйелден гөрі мысалға жақсы тәрбие бере алатынын дәлелдей алса, сот оның бәрі жағдайды ескере отырып жаңағыдай тиісті жағдайда шығарып беруі мүмкін. Оны енді сот залында, сот әртүрлі жағдайларда өздері шешеді. Бірақ ол құқықты олар көбіне көп пайдалана бермейді деп өзімше ойлаймын. Өйткені олар бізде солай қалыптасқан, ажырастым бітті, әйелде қалады бала деген сияқты. Енді қазіргі уақытта енді былай шетелдерде нелерде жалпы практикалар бар ғой, кейбір жерлерде еркектер ұтып жатады, өзін дәлелдеп жаңағыдай өзінің жақсы тәрбие бере алатын, жақсы семьяда екен, жақсы үй жағдайы бар екен, материалдық тұрғыдан барлық жағынан өзінің ана кісіге қарағанда жақсылау мүмкіншілігі бар екенін дәлелдеп шықса, сот оны әрине тиісті жағдайда шешеді деп ойлаймын. Енді естуімше мына кәмелеттік жасқа толған балаларға да алимент төленіп жатқан жағдайлар бар екен. Енді бұл
өзі сіздің ойыңызды білдіңіз. Бар, бұл жерде соттың шешімі мысалға 18 жасқа дейін деп шығады ғой алимент өндіруге. Себебі 18-ге бала кәмелетке толады. Енді кәмелетке толған бала әрі қарай тиісті оқу орындарына түссе, ақыл оқу орындарына түссе, жаңағы әйел жаңағы кім бала кімнің тәрбиесінде сол сотқа жүгініп әрі қарай жаңағы баланы асырап бағуға көмектесуге сотқа жүгінуге болады. Ол 23 жасқа дейін сондай шешім қабылдап жаңағы балаға көмектесуге тиісті түрде материалдық тұрғыдан шешім шығарып береді. Оның бәрін сот тиісті жағдайды шешеді. Және осы соңғы кезде енді көп елдің тәжірибесі зерттелді, көп елдің тәжірибесіне сүйене отырып мысалы заң жобасы әзірленіп жатыр. Арнайы қор құру мәселесі қарастырылған болатын жалпы. Осы алиментті өндіру мақсатында арнайы қор құру мәселесі. Осыдан хабарыңыз бар ма? Осыдан бір осы соңғы жылдары бір жыл жағдайда осы әңгіме әр жерде айтылып жатыр. Біздің де тарапымыздан былай арнайы болмағанмен жалпы ұсыныстар болды. Осы қор құрылып бұл енді жаңа жоғарыда айтып кеткендей әлеуметтік жағдай ғой қанша дегенмен. Әртүрлі жағдайлармен әке бере алмайды, мысалға жұмыссыз бар, басқа да жағдайлар бар. Сондықтан мысалға бала күнделікті тамақ ішкісі келеді, күнделікті киім кигісі келеді, оқу керек деген сияқты. Соған байланысты мысалға біз өткенде бір кездесулерде Латвия елінде оларда былай екен, алименттің қарызын сот орындаушы есептеп бергеннен кейін төлемеген жағдайда сол кісілер тиісті анықтамасымен мынау әлеуметтік қорғау мекемелеріне, мемлекеттік мекемелерге барып өткізеді екен де, сол жақтан тиісті жаңағыдай жәрдемақыларын уақытылы алып отырады екен де. Алып береді балаға. Иә, балаға алып беріп отырады екен де. Кейін сол борышкер жаңағы мемлекетке, яғни жаңағы мекемеге, әлеуметтік қорғау мекемесіне қарыз болып қалады. Кейін олар өздері сотқа жүгінеді ма или басқаша тәртіппен ба, сол жаңағы алименттің баласына берілген алиментті тиісті органдардан борышкерлерден өндіріп алуға болады екен. Енді былай бірге қарасаңыз ол да бір жағынан жақсы. Неге? Себебі біз жаңа көріп көп жерлерде айтып кеттік қой, жаңа 300-ден аса балаға алимент өндіру керек екен. 300 мыңнан артып, енді 300 мыңнан ол көп болмаса аз емес. Енді мысалы қазіргі мынау нарықтық жағдайда әр жерлерде барлық жерде балдарға өте қиын. Күнделікті тамағы, киінімі бір әйелдің мойнында, ол да оңай шаруа емес қой. Сондықтан бұл жерде енді тиісті енді мекемелерге жалпы болашақта бір ойланатын жағдай деп өзімше ойлаймын. Бұл да бір жағынан бір осы мәселені шешудің бір жолы ма деп бұнда қарастырып жатса жоғарыда құбақып деп өзімше ойлаймын. Нұрлыбек Ұзақбайұлы, енді уақытымызда шектеулі. Осы студиямызға келіп ойыңызбен бөліскеніңізге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Рахмет сізге. Рахмет сізге. Жақсы. Астана қаласы аймақтық палатасының жеке сот орындаушысы Сарымсақов Нұрлыбек студиямызға келіп тұшымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы. Келесі жүздескенше күн жақсы.